Енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда толығырақ. Бүгін облыс әкімінің қабылдауында Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты ауған соғысының ардагері Бақытбек Смағұл болды. Биыл кеңес әскерлерінің Ауғанстан аумағынан шығарылғанына 32 жыл толып отыр. Ауған соғыс ардагерлері қашанда құрметке лайық. Олардың ғибратты ғұмырын басқаларға үлгі, өскелең жас ұрпаққа өнеге ету біздің басты мақсатымыз, деді облыс әкімі Гүлшара Абдықалықова. Ерлік пен елдік сынға түскен сәтте отан алдындағы әскери антына адалдық танытып, ел намысын қорғаған жауынгерлердің ерлігі туралы айта келе, жастардың бойына патриоттық сезімнің қалыптасуына қосқан үлестері үшін алғысын білдірді. Ондағы мақсат шынында да мына елдіктің еңсесі әрқашанда биік болсын. Кеудесінде от жалын намысы бар азаматтарымыз ұрпақтың сабақтастығын осы жердің егесі, еңсесі, тұтқасы есебінде өзін сезінсін. Аға буын осындай қиын қыстау шақта біз өзіміздің мемлекетіміздің болашағына немқұрайлы қарамай осы жерге атбасын бұрып, Нұр Отан партиясымен бірге осы мәселені атқармақшымыз.